Елде енгізілген төтенше жағдай бойынша Қазақстан Республикасының президентінің тапсырмаларын жүзеге асыру барысына арналған брифингтер тізбегін жалғастырамыз. Спикермен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт вице-министрі Бисақаев Өркен Серікқалиұлы. Өркен мырза, мархабат. Саламатсыздар ма? Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау мақсатында мемлекет басшысы 2020 жылдан бастап 16 наурыздан 15 сәуірге дейін төтенше жағдай енгізді. Осыған байланысты мәдениет және спорт министрлігінің тарапынан тиісті шаралар мен уақытша шектеулер қабылдануда. Оның ішінде министрлік пен оның ведомстволық бағынысты ұйымдарының бойынша жедел штабтар құрылды. Тұрақты жұмыс режимін қамтамасыз ету мақсатында үш санат анықталды мамандардың. Бірінші санаты ол бұл жұмыс орындарында міндетті түрде болуға және ұйымдардың тыныс тіршілігін қамтамасыз етуге тиісті адамдар. Екінші санат ол бұл қызметті қашықтан тыс режимінде жұмыс жасай алатын мамандар. Және үшінші санат ақылы немесе ақылы емес еңбек демалысына жіберілуге мүмкіндігі бар адамдар. Мәдениет және спорт министрлігі жүктелген функциялар мен міндеттерге сәйкес келесі шараларды қабылдап жатыр. Оның ішінде мәдениет саласы бойынша Қазақстан аумағында және шетелде жоспарланған гастрольдік қызмет толықтай тоқтатылды. Концерттер, спектакльдер, қойылымдар, форумдар мен семинарлар, конференциялар және басқа да осындай іс-шаралар тоқтатылды. Сонымен бірге кітапханаларға, мұражайларға бару, оның ішінде тарихи мәдени мұра объектілеріне экскурсиялар тоқтатылатын болды. Балалар музыка мектебі, би және бейнелеу үйірмелері сияқты қосымша білім беру ұйымдарының жұмысы да тоқтатылады және кинотеатрлардың қызметі де тоқтатылады. Елде төтенше жағдай енгізілуіне байланысты спорт саласында да нақты шешімдер қабылданды. Біріншіден ол спортшылардың шетелге шығу толықтай тоқтатылды. Оның ішінде мемлекет балалар мен жасөспірімдер спорт мектептерінің сабақтары тоқтатылатын болды. Фитнес және жаттығу залдарының спорт кешендерінің қызметі тоқтатылады. Жалпы төтенше жағдай кезінде барлық спорт түрлері бойынша спорттық іс-шаралар тоқтатылатын болады. Енді бізге көптеген Барыс хоккей командасы бойынша сұрақтар келіп түсуде. Ол бойынша клуб басшылары өз сайтында команданың Гагарин кубогына қатыспайтыны бойынша бас тартқаны туралы ақпарат енгізді. Бірақ құрылтық хоккей лигасы әлі ресми мәліметін жасаған жоқ. Оны күтілуде. Сонымен қатар олимпиада ойындарына қатысу туралы сұрақтар да көп. Ол бойынша қазіргі уақытта лицензияланған көптеген турнирлер кейінге қалтырылуда. Сондай-ақ біздің шетелде жүрген барлық спортшыларды елімізге қайтарып жатырмыз. Ол Қазақстан Республикасының аумағында оқу-жаттығу жиындарының өткізу мәселесі әлі пысықталуда. Себебі Токиода, Жапонияда өтетін 2020 жылы жазғы олимпиада ойындары өткізу туралы мәселе әлі өз күшінде. Сондықтан спортшыларға өздерінің спорттық формаларын сақтау мақсатында дайындық жүргізу тоқтатпау туралы шешім қабылданып жатырмыз. Ал енді туризмге келетін болсақ, бүгінгі таңда туристік саланың жағдайы оңай емес. Туроператорлар Қазақстан азаматтарының шетелге шығуына шектеуге байланысты шығындарды көтеруде. Біздің есептеріміз бойынша төтенше жағдай кезінде жалпы сомасы 2,7 миллиард теңгені құрайтын 5526 адам сапарлардан бас тартуы тиіс. Қазіргі уақытта жолдамамен демалуда
шетелде 4556 адам бар. Олардың негізгі бөлігі Египетте 2246 адам, Біріккен Араб әмірліктерінде 573 адам, Таиландта 466 адам, Үндістанда 2016 адам, Мальдивтерде 2044 адам. Қазір біздің туристерді елге қайтаруда бойынша шаралар қабылдануда. Бұл туристердің ұшақтармен қамтамасыз ету біздің қазақстандық екі авиакомпанияларының тиісті, ол Air Astana мен SCAT. Қазір аталған авиакомпаниялар мен туристердің ұшуына байланысты техникалық және қаржы мәселелері талқылануда. Дәл қазір Air Astana авиакомпаниясы Алматы Шарм эш-Шейх бағыты бойынша жоспарланған рейсін жүзуге асырып жатыр. Ол рейспен 223 адам қайтып келеді деп жоспарымыз бар. Сондай-ақ төтенше жағдай жарияланғанға дейін еліміздің азаматтары шетелге сапарлардан жаппай бас тарта бастады. Біздің мәліметтеріміз бойынша туристік ұйымдарға жолдамаларды қайта тапсыру үшін 4000-нан астам адам жүгінді. Ол да туристік компанияларға өте қиын соғып жатыр. Адамдар сонымен қатар біздің жеке адамдардың да тап болған негізгі проблемалар авиакомпаниялардың авиабилеттерді айыппұлсыз қайтару бойынша бас тартуы. Бұл мәселе азаматтық авиация саласындағы уәкілетті органмен талқыланды және билеттер айыппұлсыз толық көлемде қайтарылатын болады деген шешім қабылданды. Үкімет атына туристік нарық өкілдерінің мемлекеттік қолдау көрсету бойынша өтініштер түсіп жатыр. Барлық өтініштер тіркеліп, жан-жақты талданады. Біз әртүрлі нұсқалары қарастырудамыз. Қазіргі уақытта олар пысықталуда және жақын арада жарияланатын болады. В целях защиты и здоровья граждан на всей территории Республики Казахстан главой государства введено чрезвычайное положение на период с 16 по 15 апреля 2020 года. В этой связи Министерством культуры и спорта принимаются соответствующие меры и вводятся временные ограничения. По Министерству и ее подведомственным организациям созданы оперативные штабы, определены три категории специалистов для обеспечения стабильного режима работы. Это первая категория – те, кто обязательно должны присутствовать на рабочих местах и обеспечивать жизнеобеспечение организации. Вторая группа – это специалисты, которые могут осуществлять свою деятельность удаленно. И третья категория – это те, кто могут быть направлены в оплачиваемые или неоплачиваемые отпуска. Министерство культуры и спорта в соответствии с возложенными на нее обязанностями и функциями принимает соответствующие меры. Так, в сфере культуры нами полностью приостановлена гастрольная деятельность как на территории Казахстана, так и за рубежом. Полностью отменены концерты, спектакли, постановки, форумы и семинары, конференции и другие подобные мероприятия. Отменены посещения библиотек, музеев, и в том числе экскурсии на объектах историко-культурного наследия. Приостановлена работа организаций дополнительного образования, такие как детско-музыкальные школы, танцевальные, изобразительные кружки, а также приостановлена деятельность кинотеатров. В связи с введением чрезвычайного положения в стране принимаются решения и в сфере спорта. Так, нами полностью приостановлен выезд наших спортсменов за границу, приостановлена деятельность фитнес- и тренажерных залов, спортивных комплексов, приостановлены занятия в государственных детско-юношеских спортивных школах. Наравне с этим отменены 15 международных спортивных соревнований, запланированные на территории Казахстана, участие в которых планировалось 30-40 иностранных спортсменов. На сегодня
Стоит отметить, что в целом в период действия чрезвычайной ситуации отменены все спортивные события по всем видам спорта. Много вопросов поступает касательно игр хоккейной команды «Барыс». Руководство клуба разместило на своем официальном сайте информацию об отказе команды в участии розыгрыша в Кубке Гагарина. При этом континентальная хоккейная лига пока официальных объявлений не делала. Много вопросов поступает по участию нашей команды в летних Олимпийских играх. На сегодняшний момент многие лицензионные турниры переносятся. Также мы возвращаем всех наших спортсменов со сборов. Проведение учебно-тренировочных сборов на территории Казахстана в данный момент рассматривается, так как само проведение летних Олимпийских игр в Токио пока еще в силе. Сама Япония никаких по этому поводу объявлений не делала. И в этой связи нами рассматривается вопрос, что для поддержания спортивной формы у спортсменов данные спортивные сборы будут продолжены. Если говорить о сфере туризма, то туристская отрасль находится в очень непростой ситуации. Туроператоры несут потери, связанные с ограничением на выезд с территории нашей страны за рубеж. По нашим расчетам, в период действия чрезвычайного положения от поездок должны отказаться 5526 человек. Это на сумму более чем 2,7 миллиарда тенге. На отдыхе по путевкам в данный момент за рубежом находится 4556 человек. Основная масса из них находится в Египте, где находится 2246 человек, в Объединенных Арабских Эмиратах 573 человека, в Таиланде 466 человек, в Индии 216 человек, на Мальдивах 244 человека. Сейчас принимаются меры по своевременному возвращению наших туристов. Вылет данных туристов осуществлялся двумя казахстанскими авиакомпаниями, это Air Astana и SCAT. Сейчас обсуждается технические и финансовые вопросы полетов данных авиакомпаний именно для возврата туристов. В настоящий момент уже на сегодня рейс Air Astana, запланированный по направлению Алматы-Шарм-эль-Шейх, вылетел. Этим рейсом должно, по нашим данным, вернуться 223 туриста. Также стоит отметить, что очень тяжело сказалось на туристических компаниях и уже до объявления чрезвычайной ситуации, чрезвычайного положения, прошу прощения. По нашим данным, в туристские организации обратилось более 4000 человек, чтобы сдать путевки. Основные проблемы, с которыми столкнулись люди, это был отказ авиакомпании по возврату авиабилетов без штрафа. Данный вопрос был рассмотрен с участием уполномоченного органа в сфере гражданской авиации, и, в принципе, было получено решение, что билеты будут возвращаться без штрафа в полном объеме. В адрес правительства поступает обращение представителей туристского рынка с просьбой оказания государственной поддержки в сложный период. Все обращения нами фиксируются, всесторонне анализируются. Нами рассматриваются различные варианты государственной поддержки. В настоящий момент они прорабатываются и будут озвучены в полном объеме в ближайшее время. Рахмет, Беркен Серкалиулы. Осымен кезекті брифингіміз тамам. Келесі кездескенше.